Жолдауды тиімді іске асыру үшін парламенттің төменгі палатасы қандай заң жобаларын қарастырмақ? Мәжіліс төрағасы бүгін президенттің қабылдауында болды. Нұрлан Нығматулин мемлекет басшысын мәжілістің заңнамалық қызметінен хабардар етті. Бесінші сайланымдағы парламент барлығы 255 заң жобасын қарау үшін қабылдаған. Сенатқа 183 заң жобасын жолдады. Соның 173-і заңға айналған. Бүгінде мәжілістің қоржынында 60 заң жобасы қаралуда. Нұрлан Нығматулин сондай-ақ жолдауды түсіндіру үшін депутаттардың өңірлерге барып қайтқан туралы да баяндады. Олар халық арасында 1300-ден аса кездесу өткізген. Бұл кездесулерге 140 мыңдай адам қатысқан. Бүгін елбасымызға парламент мәжілісінде атқарылып жатқан жұмыстар туралы, соның ішінде биылғы жолдауды заң жағынан қолдау бойынша баяндалды. Әсіресе біздің депутаттарымыз аймақтарда өткізген кездесулерге ерекше назар аударылды. Нұрсұлтан Әбішұлы барлық мәселелер бойынша тиісті міндеттер қойып, нақты тапсырмалар берді.